Кейде сенің жан дүниеңді ешкім түсінбейді. Күлкің беттегі маска ғана, ал ішкі сезімің дауылдай. Сен бәрін бересің, бірақ ешкім саған оны қайтармайды. Сол кезде тек үнсіздікпен ойға қаласың. Сүйген жүрек қайтарылмаған махаббатпен ауырса да, ол үнсіз қалады. Сен бересің, тек сезіміңді сақтайсың. Өйткені кейде ең таза махаббатты ешкім көрмейді. Сол үнсіздік бір күні саған қанат береді. Адамдар бақытты көрінгісі келеді, бірақ әр қайсысында өз мұңы бар. Сенің мұңыңды ешкім көрмесе де, ол сенің шынайылығыңның дәлелі. Сол сезімдер арқылы сен мықты боласың. Көзге жас келсе де, сенің жүрегің сезімнің тереңдігін білдіреді. Сол жас ішкі күшіңнің белгісі. Сен оны ешқашан жасыра алмайсың. Жалғыздық кейде ең жақын адамнан да артық дәрі береді. Ол саған өзіңді түсінуді үйретеді. Ішкі әлеміңді бағалауды үйретеді. Сол кезде сен өзіңнің күшіңді сезесің. Өмір үнсіз күлкімен де, ішкі оймен де жалғасады. Сен әр күнді маскамен өткізесің, бірақ ішкі сезімің сөнбейді. Сол сезімдер сенің нағыз өмірің. Сағынған сәттерді, жүрегіңді жаралаған кездерді ешкім көрмейді. Бірақ сен олар арқылы өсесің, шыдамдылыққа үйренесің. Сол шыдамдылық сенің ең үлкен күшің болады. Сенің жүрегің нәзік, бірақ сол нәзіктік сенің шынайылығың. Өмір қиын болса да, сен оны бастан өткересің. Сол ауыртпалықтар бір күні саған қанат береді. Сен бұрынғыдан да күшті боласың.